хей сәлем достар Сен бірге мен қалам бүгін біз достар мұхиттағы өмірімізді жалғастыратын боламыз егер достар мұхиттағы өмірді күткен болсаңыздар видеоға сразу лайктарыңызды басып жіберіңіздер және арнаға тіркел тіркелмеген болсаңыздар ал біз достар видеомызға кеттік достар бүгінгі бөлімде біз дейтін мұхиттың астындағы данжыға түсетін боламыз иә достар алдыңғы бөлімде біз түскен болатынбыз сол данжаға бірақ дейтін біз астына до конца түсе алмадық өйткені бізге ауа жетіспей қалды сосын мен сіздерден көмек сұраған болатынмын қалай асында, түсуге болатын. болатын. есік, есік кет, асына түсуге болады деп көпшілігі мынандай комментарий болатын нұрлан есік есікті алып кет есікті бірге қоясың жердің астына сол кезде сен ана есік дейтін бір андай бір блок жасайды өйстіп қоятын болсаңыздар соның ортасына кіріп кетсеңіз сен ауа аласың деп қазір біз соны достар тексеретін итексерместен бұрын мен уже негізінде уже тексердім мен оны и шынымен де достар ол жұмыс жасайды екен достар сіздерге рахмет айтқандарыңызға өте керемет совет болды мен уже бір рет түстім данжіның астына қазір достар екінші рет түсейін деп жатырмын қазір сіздерге көрсетейін деп жатырмын соны қалай жасайтынын жалпы ол оңай емес жалпы сіздер ғой маған оны үйреткен неге мен сіздерге үйретйін деп жатырмын енді жалпы рахмет достар осындай осыдай советтеріңізді жаза беріңіздер комментарияға өйткені ол маған өте қатты көмектеседі осы ойынды дұрыстап ойнауға ал давайте енді ең астына дейін түсейік қазір біз енді данжыға түсетін бол Ғыламыз. осы кереметға так давайте ана өлгенім бар мына жерде мен қырық метр так мына жерге енді асықпай түсу керек так пока что та өліп қалмай тұр ән достар менің есігімді көріп тұрсіздер бізге қазір сол жерге бару керек барынша так так а жизнь кетеді базар жоқ бірақ достар біз самый главный түссек болды так, мені жезін байтып, так міне жизнь кетіп жатыр достар көріп отырғаныңыздай так мынаның астына түсу керек бізге ровно міне достар көріп тұрсыздар ғой все біз енді өлмейміз енді бізге тек тамақ жеп алу керек так осылай осылай біз түсе аламыз достар көріп тұрсыздар ғой енді мында түсеміз так ухты бүлтүрлі дыбыстарды естіңіздер ме достар так ух қа... ты что за фигня так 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 мында кіреміз мында кіреміз қайтадан Фу, блин достар мен так бли реально қорқынышты болып жатыр кәдімгідей біреу өліп қаламн ба деп қорқып тұрмын бірақ бізге бірдеңе йтеп түсу керек так қай жағына барсақ болады достар бізде бір есіктер ба, бар давайте мына жерге біреуін қойып так фух менде он төрт есік бар блин одан да көбін жасау керек еді жақсы әзірше давайте так реально біртүрлі дыбыстар шығып жатыр достар так мында барамыз ба онда ба, қайда барамыз блин қай жаққа барсақ болады так маған сундуктар керек сундуктар бар ма мұнда блина так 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 так, так, так қайтадан кіреміз есіктің ішіне у ауыр жаттығу болады осылай бізге так М -м, не бар мында тағы да давайте мында түсіп көрейік мында қызық бірдеңелер бар сияқты деп ойлаймын мында мен уже түскен сияқтымын да егер мен қателеспесем а жоқ түспеппін мында давайте мына жерге бір есік қояйық тағы да так а то мен өлейін деп фу ауа айық, Біле, осы майкraftтың осы багы өте керемет осы арқылы біз кішкене болсын өмір сүре аламыз енді так қайда барсақ болады келіп мен давайте осының асына түсек. а я, мұнда мен бардым ғой достар қараңыздар есіктерім тұр так так түстім. так не бар екен давайте Біне, бүлділ, шығып тұр да Да давайте мыналарды мында сундук бірдеңе бар ма екен мен дұрыс қарап -қара үлгерген жоқпын даже так блин мында ештеңе жоқ достар көріп отырғаныңыздай бір біртүрлі дыбыстар шығып жатыр кәдімгідей так біздің жезіміз кетейін деп жатыр уже жақсы есікті қолданбаймыз достар есік бізге керек болады так что мына жаққа мен қолданғым келіп тұрған жоқ оны давайте ауа жұтып алайық жақсы етіп тұрып тамақ жеп алайық қайтадан көтеру үшін так мында не бар мұнда не бар мұнда ештере жоқ сияқты ғой да достар соған қарағанда так так блина ауа жетіспейді давайте мына жерге біреуін салып алайық так все ауа жұтып вжатыр таы нормально ауа жұтып алайық достар көріп тұрсыздар ма өте қиын өте да қиын осылай жүретін болсаң реально айналып кеткен жоқпын ба не істеп кеттім мен вообще Ә, мына жақта дым жоқ достар көріп отырғаныңыздай мен бірінші рет түсіп жатырмын достар данжыға сол себепті мен мұнда білмеймін не бар екенін давайте давай, ауа жұтып алайық ауа жатып аламыз ау жат блин тамақ көп алып кету керек еді достар қараңыршы бізде тек қана бес нан жақсы так ә, блин енді қайда бір күшті заттар бар ма мұнда бір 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 өте прям керек заттар так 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 тез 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 давай давай давай, давай. ауа жетпей жатыр бізге уже так кішкене қалды кішкене қалды давай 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 оп оп О, так тамақ жеу керек тамақ жеу керек бізге все да, тамақ жеаййық жизнімізді көтеріп алайықшы жақсы етіп тұр бірінші блин жизньде тоже до конца көтерілмейді достар қараңыздар қандай прям реально мешать етіп тұр кәдімгідей жақсы достар мұндан біз дым таба алмадық комментарийғ жазып кетіңдер достар егер де мен бірден ұмытып кетіп жатсам так мына жерге пока что бара тұрайық та мында осы жерден ауа жұтып алайықшы так достар қай жерде бар бостар там бірдеңелер бар ма так мын ада сундуктар бар ма екен Так, көрейікші ал мына жерде бірдеңелер бар ма так давайте мына жерлерді көрейік мына жерлерді зерттейік о зомбилар кележатыр так бізге су жасап алы жар жұтып алу керек а зомби кележатыр мына черт кележатыр так ұру керек оны көріп тұрсыздар ма достар міне міне кележатыр ол міне жүр жүр міне жүр жүр так еба дұрыс көрінбейді да достар кд дұрыс көрінбейді міне достар екеуі жүр баласымен жүр давайте өлтіру керек оларды бізге все біреуін өлтірдім так екіншісін қазір өлтіремін ухты Құқты... блин не істеп жатыр тағы біреуі жүр так өлтірдім так өл өл блин реально қиын екен судың дым көрінбейді вообще қап қараңғы ғой мында барлығы иә бұл енді өкінішті блин дым жоқ та данжда қай жерінде бар достар комментарий жазып қай жерінде бар керекті заттар бұл данждің астында по любому бірдеңе болу керек қой достар так мен жақсы қонда жоғарыға шығамыз сонда ема менімен бірге көтеріліп келе жатыр ғой мынау ахтай менімен бірге көтеріліп келе жатыр ғой мынау блин ауа жетпей қалды маған достар так ох ты мынау мен менмен бірге келген несі мә мә тұршы маған тиісе ма мынау жақсы тиіспеймінб кішкене жақсы мен кеттім өз үйіме кеттім Дага, өзімнің так өзімнің қайығыма отырайыншы так міне достар осындай болды бүгінгі бөлім жоқ достар мына жерде аяқталмайды құрсын бөлім ойлап қалмаңыздар давайте енді басқа заттармен айналысайық бүгінгі бөлімде тек қана мұхиттың астына түспей ақ қояйық блин достар короче мен сіздерден сұрайтыным мынандай комментарий жазып кетіңдер бағағы данждың қай жерлерінде Ә, бағанағы нелер орналасқан бағанағы табатын сундуктар просто мен жоқ, қазір просто жүргім келіп тұрған жоқ оның астында қазір қырғын сағат бойы өйткені өте ана жерде көріп тұрғаныңыздай қауіпті и қиын мына жерде еще менде тамақ бітіп жатыр көріп отырғаныңыздай жизнь бітіп жатты менде в общем оның астында ә ұзақ жүре алмайтын едтім мен се равно достар көріп отырғаныңыздай мен дейтін бұның астына ауыстырдым мындай забор қойып қойдым астына өйткені мына тауықтар қайта қайта кетіп қала бергенсін қазір достар енді болды енді олар кете алмайды ешқашан енді көріп отырғаныңыздай өте жақсы барлығы так үш жұмыртқа так үшеуінен де дым шыққан жоқ жақсы давайте біз мына черневлаларды жинап алайық ягодалар дегенімді давайе соларды жинап алайық та жеп алайықшы соларды давай жеп алайық жақсы етіп тұр все нормально жеп алдық так осылар, осылар енді пайдалы осылардың бәрін жинап жеп алсақ болады принципе так енді достар давайте өзіміздің сүйкімді үйімізде ұйықтайық Я, бүгіндікке біз бір зат жасадық так ұйықтасақ болады даже мә ұйықтай алмаймыз достар біздің қасымызда монстрлар бар дейді қандай монстр қай қай жерде монстр мен көріп тұрған жоқ ны вообще қай жерден көріп тұрмын вообще мен түсініп тұрған жоқпын қайда монстрлар осы жерде скелет бар дейді мына жерде жердің астында ма не сонда походу жердің астында жүрген сияқты бір скелет или или қалай түсінсем болады оны мен жақсы достар онда ұйықтай алмасақ онда не істейміз давайте онда мыналарды жинап алайық пока что ухты блин ана ягодалар вообще прям давайте жинап алайық осыларды и егіп тастайықшы достар мына он сегізін давайте егіп осыларды егіп тастайық ә, егіп тастайық а достар білмеймін бана скелет қай жерде жүр екенін бірақ ма мейлі құрсыншы давайте біз онда қазір ән... топор жасап алайықшы өйткені менде топор жоқ екен и давайте онда мына ағаштардың бәрін жинап алайықшы мына қараңыздар достар мен топормен ағашты не істей алмай жатырмын мына қараңыздар вообще не екенін білесіздер ме өйткені менде мынандай утомление дейтін болып тұр короче бана судың астына түскенде біреу маған Бана ұшаш ашып бана балықтар ма солар и соның кесе енді мен дым істей алмаймын көріп отырғаныңыздай вообще жұмыс жасай алмайсың мұндай түрде мына қараңызшы достар менің қайығыма еще мына тауқ кіріп тауық мініп алып, енді кетпей жатыр давайте осы бочкага салып қояйық осындай заттардың бәрін так все құттай қалды утомлениеның кетуіне 5 секунд 4 секунд 3 секунд 2 секунд 1 секунд все достар енді ағаш талай берге болатын сияқты да все я түсіндім я бәсе блян андай бар екенін білмедім енді әрине утомление дейтін так давайте все біреуі шалып тастадым біреу егіп тастадым қайтадан қай жерде скелет епана ще кей скелетті өлтіріп тупой скелет қай жерде жүр ұйықтатпады ғой адамды так да, онда достар бүйтеміз ұйықтай алмайм ма кроватьы давайте басқа жерге апарайық мына жерге емес давайте мында ұйықтап көрейік складымызда все нормально ұйықтап жатырмық все болды осылай ұйықтау керек еді жақсы бірақ мына жақта ұйықтаған ыңғайсыз екен маған ана үйде ұйықтаған ұнайды бірақ білмеймін ана жерде бір скелет тұрып алыпты енді вообще мешать ете береді күн сайын в общем достар бүгін осындай бөлім болды мұхиттағы өмірдің білемн достар сіздерге қызықты болды ма қызықты болған жоқ па ма? маған жалпы қызықты болды басы бағанағы біз дейтін мұхиттың астына түскенде данжаға иә достар мен көп түсе алмадым енді да астына бірақ комментарий жазып кеттім достар қалай тағы да қандай қандай дайындық керек оған қай жерлеріне бару керек қай жерлерінде банаға нелер орналасқан сундуктар бәлкім мен өзімде тоже видеодан кейін қазір көрермін бәлкім зерттеп көрермін қай жерінде не бар екенін вообще достар онда давайте келесі кездескене видеоға лайк басып кетіңіздер арнаға тіркеліңіздер тіркелмеген болсаңыздар сіздермен бірге болған келесі кездескенше сау болыңыздар достар егер де менің инстаграмыма әлі тіркелмеген да тіркеліп кетіңіздер ссылкасы описанияда болады достар шынымен де инстаграмма тіркеліп кетіңіздер өйткені мен білемін достар сіздерге ол қатты қызық емес екенін бірақ достар егер тіркеліп кетсеңіздер мен өте қуанышты болар едім әрбір менің видеомды жиырма мың отыз адамдай қарайды бірақ ешкім инстаграмға кіріп тіркелмейді сол жиырма мың отыз мың адамдардың ішінде егер де сол жиырма мың отыз мың адаммен инстаграмға тіркелгенде мен өте қуанышты болар едім достар видеоларды жиі шығаруға тырысып жүрмін сіздер үшін так что давайте сіздер де маған ссылка жасаңыздар жаңа жылға просто инстаграмға тіркеліп кетіңіздер болды басқа сіздерден ештеңе сұрамаймын және білмеймін фотоларға фотоларға лайк басасыздар ма енді оны өздеріңіз білесіздер ссылкасы описанияда достар тіркеліңіздер инстаграм тоже маңызды зат мен үшін өйткені мен ютубқа видео түсіремін сонымен қатар Инстаграм тоже дамытқым келеді так что достар тіркелмеген болсаңыздар обязательно инстаграмға тіркеліңіздер